Бүгін парламенттің қос палатасының бірлескен отырысында президент екінші жолдауын жариялады. Жаңа жағдайдағы Қазақстан іс-қимыл кезеңі деп аталатын стратегиялық құжатта Қасым-Жомарт Тоқаев 11 негізгі бағытқа басымдық берді. Мұнда халыққа көрсетілетін әлеуметтік қолдаудың жаңа түрлері, мемлекеттік аппаратты күтіп тұрған өзгерістер мен пандемиямен күресте қолға алынатын шаралар қамтылған саят ермек тақырыпты тарқатады. Алдымен мемлекет басшысы 6 ай карантинде көрсетілген қолдау жайын қысқа қайырды, кейін болжамдармен бөлісті. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметтеріне сәйкес, індетті толықтай ауыздықтау үшін 2, ал жаһандық экономиканы дағдарыстан шығаруға кемінде 5 жыл керек. Коронавирус Қазақстанда да біршама әлсіретті, сондықтан билік пандемиямен күрестің кешенді бағдарламасын әзірлеп қойған. Індет қайта қанат жайса, ұлттық қордан бөлінген 1 триллион теңге дайын тұр. Ал алдағы бір жыл бойы министрлер кабинетінде елдегі экономикалық ахуалды тұрақтандыру жолында қажырлы еңбектену керек болады. Өзгерістерді президент іштен бастауды құп көрген сыңайлы, сондықтан мемлекеттік басқарудың жаңа моделін ұсынды. Карантин кезінде мемлекеттік аппараттың қашықтықтан жұмыс істеуі оны қысқартуға болатынын дәлелдеді, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Биыл ел бойынша шенеуніктердің саны 10, ал келер жылы тағы 15%-ға азаймақ. Үнемделген қаражат орнында қалғандардың жалақысын көтеруге жұмсалады. Одан қалды реформалар мен стратегиялық жоспар жасау міндеті атқарушы биліктің мойнынан алынды. Бұл іспен жете айналысатын арнайы орган құрылмақ. Мною принято решение. Мен стратегиялық жоспарлау және реформалар жөніндегі агенттік құру туралы шешім қабылдадым. Ол тікелей президентке бағынатын болады. Ал агенттік мемлекеттік жоспарлау жүйесін реттейтін негізгі органға айналуы тиіс. Оның құрамына статистика комитеті кіретін болады. Реформаларда бүкіл мемлекеттік органдар міндетті түрде орындауы керек. Ал соңғы шешімді жаңадан құрылған реформалар жөніндегі жоғарғы президенттік кеңес қабылдайтын болады. Президенттің сөзінше, мұнайдың әлемдік нарықтағы рөлі әлсіреп жатыр, сондықтан экономиканы жаһандағы жаңа ахуалға бейімдеу керек. Нақтырақ, өңдеуші өнеркәсіпке. Ішкі нарықтағы бар қауқарымызды жөнді пайдалана алмай келеміз. Өзімізді жасауға болатын тауарлардың 1/3-ін әлі шетелден тасып әлекпіз. Сондықтан қайта өңдеуді қолға алу керек. Әсіресе қара және түсті металлургияны, мұнай химиясын, көлік құрастыру мен машина жасауды, құрылыс материалдары мен азық-түлік өндірісін. Өнеркәсіпті реттеу және оған қолдау көрсету мәселелері түрлі заңнамалық актілерде көрініс тапқан, бірақ ортақ мақсат көрсетілмеген. Жүзеге асырылатын саясат пен шаралардың арасында өзара байланыс жоқ. Сондай-ақ жекелеген секторларды немесе салаларды реттейтін көптеген заң бар. Мысалы, электр энергетикасы туралы заң, көлік туралы заң, өңдеу өнеркәсібін дамытудың қағидаттарын, мақсаттары мен міндеттерін белгілейтін өнеркәсіп саясаты туралы бірізді заң жыл соңына дейін әзірленуге тиіс. Өнеркәсіпке қолдау көрсетудің нақты шараларында жетілдіру керек. Бізде жүйелі әрі бір тұтас ұстаным жоқ. Соның салдарынан сансыз көп жобаға қаражатты ысырап етіп отырмыз. Аграрлық секторда қордаланып қалған проблемаларда жіпке тізілді, өлместің күнін көріп отырған жеке қосалқы шаруашылықтардың басын біріктіру керек, деді президент. Өйтсек ауылдағы ағайынға шикізаттан өнім жасап, жүйелі түрде саудаға шығару мүмкіндігі туады. Сонда манағы импорттың үлесін азайтамыз. Үкімет нақты ұсыныстар әзірлеуі тиіс. Сөзінде мемлекет басшысы ел арасында қыдырып жүрген алып қашпа әңгімені жоққа шығарып, тоқ етерін айтты. Жеріміз шетелдіктерге сатылмайды. Бірақ үкімет ауыл шаруашылығы жерлерін толыққанды экономикалық айналымға енгізудің өзге әдіс тәсілдерін әзірлеуге тиіс. Аграрлық секторға инвестиция тарту ауадай қажет. Кәсіби мамандардың тапшылығы, сондай-ақ аграрлық ғылымның ойдағыдай дамымауы осы бағытта атқарушы билік тарапынан нақты шаралар қабылдануы керек. Қараша халықтың табысына қарамай несиені оңды-солды бере беретін банктер, микроқаржылық ұйымдар мен ломбардтарға қатысты жауапкершілік қатаңдатылуы тиіс. Қаржылық реттеу агенттігі мен ұлттық банк президенттен тиісті тапсырма алды. Ал салықтардың саны қысқармақ. Пәрмен сол, үкімет салық кодексін тағы бір оқып шығып, оны мейлінше жеңілдетуі тиіс. Санамызға сіңген жемқорлыққа қарсы күрес бойынша және мемлекеттік органдардың ашықтығын қамтамасыз етуде де ел басшысы билікке бірқатар тапсырма жүктеді. Ақпаратқа қол жеткізу мәселелері жөніндегі заң жобасын мүмкіндігінше
осы сессияның аяғына дейін қабылдау керек. Сонда яқыз, балар жемқорлыққа қарсы күрестің жаңа тәсілдердің негізген жөн деп санаймын. 21-ші жылдан бастап мемлекеттік қызметшілердің, депутаттардың, судьялардың шетел банктерінде есеп шотқа ие болуы, қолма-қол ақша және бағалы заттар сақталуына қатысты, жемқорлықпен күрес аясында жаңа шектеулер енгізу керек. Мемлекеттік қызметшінің немесе квазимемлекеттік мекеме басшысының қос азаматтығы анықталған жағдайда олар қызметінен босатылады. Ал ауылдық округ әкімдерін халық сайласа деген бастама көтерді мемлекет басшысы. Келер жылы өкілеті бітетін атқамінерлерді бұқара өздері таңдап көруі тиіс. Егер бұл практика тиімділігін дәлелдесе, заңнамалық тұрғыда бекітілмек. Одан қалды министрлер кабинеті биылдан бастап тағы бір ведомствомен толығады. 2014 жылы таратылған төтенше жағдайлар министрлігі қатарға қайта оралады. Ал халықпен етене жұмыс істейтін полицияның қатардағы учаскелік инспекторларының мәртебесін арттыру керек. Әлеуметтік саланда оң өзгерістер күтіп тұр. Қасым Жомарт Тоқаев көптің бас ауруына айналған баспана мәселесін көтерді. Жергілікті әкімдіктерде кезекте тұрған азаматтарға пәтерді жалдау ақысын субсидиялау тапсырылды. Президент елдегі отбасылық демографиялық ахуалға да тоқталды. Бүгінде әр алтыншы қазақстандық отбасы бала сүйе алмай отыр. Салдарынан ажырасу жағдайлары жиілеген. Осы орайда президент ЭКО бағдарламасы бойынша квоталар саны 7 есеге өсіп, 7000-ға жеткізіледі деді. Бұл президент жолдауында көтерген бастамалардың бір парасы ғана, әділет саласы, сот жүйесі мен ішкі істер органдарының жұмысында ауқымды реформалар күтіп тұр. Білім беру мен денсаулық сақтау салалары да назарсыз қалмайды. Үкіметке Қасым Жомарт Тоқаев жануарларды қорғау туралы заң жобасын әзірлеуді тапсырды, ал жаңа экологиялық кодекс әне-міне дегенше дайын болмақ. Бұл қос құжатты қарастырарда мемлекет басшысы парламенттен жоғары жауапкершілік танытуды өтінді. Саят Ермек, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.